Армысыздар, эфирде Семей жаңалықтар қызметі студияда Бердібек Ульянов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Өңіріміздің ауыл шаруашылық саласы мен тамақ өнеркәсібінің үздіктері марапатталды. Оларға облыс пен қала әкімдерінің грамота алғыс хаттары табыс етілді. Жеке пәтер иелері кооперативіндегі мәселелерді қалай шешуге болады? Қаламызда осы тақырыпқа баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Ауа райының қолайсыздығы семейліктерді әбігерге салуда. Екінші ауысымда сабақ тоқтатылып, қала сыртындағы жолдар жабылды. Парламент Сенаты биыл 167 заң қабылдады. Бұл туралы жоғары палата отырысында спикер Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Оның мәліметінше заңдардың басым көпшілігі нұрлы жол бағдарламасымен 100 нақты қадам ұлт жоспарын құқықтық жағынан қамтамасыз етуге бағытталыпты. Алда атқарар жұмыс аз емес, деді ол. Біз биылғы жылы жақсы жұмыс істедік деп айтуға болады. Ел дамуы үшін аса маңызды кешенді шараларды жедел жүзеге асыру жолында депутаттардың заң жобасы бастамашылармен және аппарат қызметкерлерімен үлесімді қызмет еткенін атап өткім келеді. Елбасы жолдауында қазақстандық өнімдердің экспорттық әлеуетін арттыру туралы айтылған. Осыған байланысты семейлі кәсіпкерлер шетелдік инвесторларды тарта отырып, өндірістерін жаңартуда. Бұл көрші елдердің нарығына жаңа өнім түрлерін шығарып, шетелдік тұтынушыларға Қазақстанда жасалған маркасымен бәсекеге қабілетті өнім түрлерін ұсынуға жағдай туғызып отыр. Мадина Қажығалиева ательеде жұмыс істейді. Жарты жыл бұрын қаламыздағы колледждердің бірін тәмамдаған ол, мұнда жастар тәжірибесі бойынша келген. Содан бері Мадина жас үлкен әріптестерінің кәсібіне байланысты жаңа көп дүниелерді үйренді. Тәжірибе уақыт аяқталғанда кәсіпорын басшылығы оған еңбек келісім шартына отыруға ұсыныс білдіреді. Бүгінде жас маман компьютерленген тігін машинасында жұмыс істейді. Мен осында тігін машинамен жұмыс жасаймын. Мына жерде бәрі автоматты түрде жасалынған. Және маған ұнайды. Қазірде теле сапасы мен үлгісі жағынан шетелдікінен кем түспейтін өнімдер шығаруда. Қытайлық инвесторды тарту арқылы өндірісті жаңарту, өнім түрлері мен көлемін молайтуға мүмкіндік берді. Бүгінде мұнда тігілген мектеп формаларына тұтынушы сұранысы жоғары. Наша продукция зарекомендовала себя. Біздің өнімдердің сұранысқа ие болуына табиғи жіптерді пайдаланатындығымыз себеп. Тек табиғи материалдармен жұмыс істейміз. Сапалы, бағасы да қол жетімді. Бізге өңірімізбен қатар Павлодар мен Өскемен қалаларынан да тапсырыстар береді. Қалалық мәслихат депутаты семейдегі іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы Айнұр Арғынбекованың пікірінше, мемлекет тарапынан шағын және орта бизнестің дамуына көрсетіліп отырған қамқорлық отандық өнім өндірушілердің бәсекеге қабілетті өнім шығаруына мүмкіндік бермек. Алайда өнім сапасы, үлгісі мен бағасы жағынан барлық талаптарға сай болуы тиіс. Наша отечественная продукция, она ничем не... Отандық тауарлар, азық-түлік өнімдері, киіз немесе қондырғыларды алып қарасаңыз, шетелдікінен еш кем түспейді. Әлемдік дағдарыс кәсіпкерлеріміздің өз бизнесіне жаңа көзқараспен қарап, дамытып және өнім сатуда тың жолдарды іздеуді талап етеді. Айта кету керек, отандық өндірістің табысты дамуы мемлекетке ғана байланысты емес. Мұнда тұтынушы сұранысы үлкен рөл атқарады. Рысқұл Мадвасова, Самат Секенов, Серік Нұртаза, Семей жаңалықтар қызметі. Жаңа жыл қарсаңында қалалық әкімшілікте өңіріміздің ауыл шаруашылық саласы мен тамақ өнеркәсібінің үздіктері марапатталды. Салтанатты шара кезінде оларға облыс пен қала әкімдерінің және ауыл шаруашылық басқармасы мен бөлімдерінің грамота алғыс хаттары табыс етілді. Жиын кезінде грамота алғыс хаттармен марапатталған 30-дан астам адамның арасында тамақ өнеркәсібі, шаруа қожалықтары, фермерлік шаруашылық жетекшілері мен ауылдық округ өкілдері бар. Шараға қала әкімінің орынбасары Қайрат Еренбесов, қалалық мәслихат хатшысы Бейсенбек Ағжалов қатысты. Жиында айтылғанда биыл семейлік шаруалар айтарлықтай табыстарға қол жеткізіп, үкіметтік жоғары марапаттарға ие болған. Облысымызда біздің өңірдің ауыл шаруашылық саласының мамандары ең жоғары үкіметтік марапаттарды алды. Бұл кездейсоқтық емес. Бізді ұмытпайды, қаламызға ерекше көңіл бөлінеді. Сіздерге бақыт, денсаулық және табыс тілеймін. Жыл қортынсы бойынша агросалада 54 мін тонна картоп, 36 мін тонна көкөніс жиналып, өндірілген өнім көлемі 16 миллиард теңгеге жеткен. Асыл тұқымды малмен айналысатын 25 шаруашылық құрылған. Бұл мемлекеттің агросалаға көрсеткен үлкен қолдауының арқасы, дейді ауыл шаруашылық бөлімі жетекшісінің орынбасары. Әрине, бұның барлығы оңайлықпен келмейді. Бұған байланысты мемлекеттен үлкен қамқорлық бар қазіргі уақыттарда. Жаңағы мемлекет
озаған байланысты субсидия беріледі. Жаңағы мал шаруашылығына да, өсімдік шаруашылығына да қайтарымыз субсидиялар. Биылғы жылы біз жаңағы халал осы шаруашылықтары өздеріне тиісінше алуға қажет тиісті. Жаңағы 1 миллиард 300 миллион теңгенің көлемінде субсидия алынды. Бұл үлкен жетістік, бұл жайында болған байланысты мемлекеттің үлкен қамқорлық, үлкен қолдауы деп есептеп отырмын. Салтанатты шарада сөз алған ауыл шаруашылық саласының мамандары агросектордың болашақта да дамып, өңір экономикасының өркендеуіне үлес қосатынына сенім білдірді. Арыскүл Мадавасова, Айдын Жанабеков, Елжан Мағзумов, Семей жаңалықтар қызметі. Тарихта есімдері алтын әріппен жазылған тұлғалардың өмірі мен 30 жылдардағы ерліктерін дәріптеу болашақ үшін маңызды. 100 нақты қадамда айтылған мәңгілік ел патриоттық акциясын жүзеге асыру аясында қорғаныс істері жөніндегі басқарма жастармен ерлік сабағын өткізді. Патриоттық шара Қазақтың қаһарман ұлы Бауыржан Момышұлының туғанына 105 жыл толуына орайластырылды. Қазақ батыры халық қаһарманы Бауыржан Момышұлы 1941 жылы майданға аттанған. Мәскеу түбіндегі шайқас батыр өміріндегі ерекше кезең. Ол басқарған батальон жау қоршауын 5 рет бұзып, 27 рет ұрысқа төтеп берген. Шабуылдардың теңдессіз тактикаларын жасаған. Сол кездегі қолбасшылар Қазақтан шыққан ержүрек азаматты ерекше стратег, өзгеше психолог деп бағалаған. Сондықтан осындай батыр тұлғалардың есімдерін жастар арасында дәріптеу аса маңызды дейді ұйымдастырушылар. Воспитание патриотического. Бүгінгі таңда жастарды патриоттық рухта тәрбиелеу баршамыздың міндетіміз. Бұл ретте кешегі майдан даласында асқан ерлік көрсеткен Бауыржан Момышұлы секілді аталарымыздың немесе еліміздің өркендеуіне үлес қосқан басқа да тұлғалардың өмірін, ерлігін өскелең ұрпақ арасында насихаттауымыз керек. Ерлік сабағы барысында қатысушылар халық қаһарманының өмір жолдарынан естеліктер айтып, шығармаларынан үзінді келтірді. Батырдың Мәскеу үшін шайқас, майдан, жауынгердің тұлғасы сынды бірқатар кітаптары әлі күнге дейін оқырмандардың жүрегінен жол тауып келеді. Баға жетпес осындай шығармаларды оқыған жастардың нағыз патриот болып өсері сөзсіз дейді алдыңғы буын ағалар. Оның бәрі жазғанда бұл ерлікті соғыстағы сол кейінгі жастарға насихаттау ретінде жаз, әйтпесе әлгі жазушылығы асып жазған жоқ. Із қалдырайын, ізгі өнеге болсын жастарға деп. Бұл жастар соның бәрі түсіну керек. Ардагерлердің айтуынша Бауыржан Момышұлы соғыс жылдарында қатал әскери басшы болып қана қойған жоқ. Сонымен қатар жауынгерлердің ақылгөй жетекшісі, зерделі тәрбиешісі де бола білген. Ерлік сабағы барысында ардагерлер жастарды егемен елдің патриоты болуға, батырдың тәкаппар рухынан үлкен тәлім тәрбие алуға, қанатты сөздерін жаттап өсуге кеңес берді. Біздің бейбіт күнге сыйлаған ұлы ағамызға үлкен алғыс әрине. Осындай біздің ұлы адамдарымызды ешқашан ұмытпау керек, біз себебі ол бізге болашақ жастарға үлкен үлгі. Шара барысында жиналғандар назарына мұрағаттағы фотосуреттер көрсетіліп, концерттік бағдарлама ұсынылды. Дарын Сағитов, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Жеке пәтер иелері кооперативіндегі мәселелер жыл бойы өзектілігін жоғалтпайды. Бүгін қаламыздағы Дом қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен арнайы баспасөз мәслихаты өтті. Оған қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова, тұрғын үй шаруашылығы бөлімінің өкілдері мен тұрғындар қатысты. Басқосуда олар аталмыш қызметтегі түйткілді мәселелер талқылады. Бүгінде жеке пәтер иелері кооперативі мен тұрғындар арасында өзара түсініспеушілік жиі кездеседі. Тұрғын үй қорларын тиімді басқару мен сақтау мәселесі қалалықтар үшін әлі күнге дейін ашық күйінде қалуда. Жиынға қатысқан қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова бұл жағдайға қатысты негізгі үш себепті атап өтті. Біріншіден, бұл мәселе басқару органдарының әлсіздігінен немесе мүлдем болмауынан туындайды. Өкінішке орай жауапты тұлғалардың барлығы заң аясында жұмыс жасайды деуге келмейді. Екіншіден, тұрғын үй қызметтеріне қатысты халықты ақпараттандыру деңгейінің төмендігі. Кейбір адамдар қайда барып ақшаны кімге өткізетіндерін білмейді. Ал үшінші себеп тұрғындар белсенділігінің төмендігіне байланысты деп ойлаймын. Дом қоғамдық бірлестігінің директоры Майра Әбенованың айтуынша, бұл сұрақты шешудің оңай жолдары бар. Тек үйлерді басқару органдары кондоминиум және қарым-қатынастың тиімді жүйесін орнату керек. Заң бойынша пәтер иелері кооперативін тұрғындардың өздері құрады. Бір қарағанда бұл оңай көрінгенімен жұмыс жауапты. Бүгінде қаладағы 114 үйге өндірістік кооперативтер мен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер қызмет көрсетеді. Дегенмен төлемдерді аталған кооперативтерге аударатын тұрғындар қаржының қайда жұмсалатындығын тексере алмайды. Бұл жағдайға мемлекеттік органдар белсенді түрде араласпайды. Нами жилищные инспекции
Тұрғын үй инспекциясы өкілдерін жиындарға жиі шақырады. Біз тұрғындарға жиындарды қалай дұрыс өткізу жөнінде кеңес береміз. Заңнамалар туралы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Бізде әдістемелік құралдар бар. Бастамашыл топтарға да көмегімізді аямаймыз. Жалпы бұл жұмыстарды жүзеге асыру үшін тұрғындардың да белсене атсалысулары қажет. Статистикалық мәліметтерге жүгінсек, бүгінде 1316 көпқабатты үйдің тек 297-сінде кондоминиум бар. 500-ге жуық үйді басқару органы жоқ. Аталған орган болған жағдайда ғана тұрғындар үйді пайдалану шығындарын төлеуге банктен есепшот аша алады. Қазір мұнда есепшоттар небәрі 10 шақты үйде бар. Басқосуға жиналғандар халыққа тұрғын үй қатынастары туралы кеңінен ақпарат беру жұмыстарын ширату қажет деген ортақ пікірге келді. Бердібек Үленов, Сәуле Байғалиева, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Ауа райының қолайсыздығы семейліктерді әбігерге салуды. Кеше тәуліктің екінші жартысында қар жауып боран соқты. Артынша ауа райы күрт жылынып, соңы жауын шашынға ұласты. Салардың қалада көктайғақ орнады. Таңертеңнен бері екі адам медициналық көмекке жүгінсе, үш жол көлік оқиғасы орын алған. Қала тұрғындары үшін ауа райының қолайсыздығы үлкен сынаққа айналды. Жауын шашын салдарынан жолдар көктайғаққа айналып, кей жерлерде көшік пайда болды. Бұл әсіресе көлік қозғалысы мен жаяу жүргіншілерге айтарлықтай қиындық туғызуда. Жол көктайғаққа айналды, адамдар тайып құлауда, жолдар дұрыс тазыланбайды. Соның салдарынан адамдар түрлі жарақат алып жатыр. Погода сегодня вообще это ужас. Ауа райы қолайсыздық туғызуда. Жауапты мекеме қызметкерлері қайда қарап отыр білмеймін. Жолдарға инертті материалдар себу қажет. Аялдамалар маңымен жерасты жолдармен жүру мүмкін емес. Жолдың бәрі қазір тайғақ. Остановкадарында автобустар келе алмай дұрыс, ана мұз. Сонан кейін елушкамен тұрады, сонан шығу қиын. Бізге жанынан өтуге тағы қиын. Бізге көрініс жоқ анда. Қалалық тұрғын үй шаруашылық бөліміндегілердің айтуынша, қала көшелерін қардан тазалау мен құм себу жұмыстарына Семей көгалдандыру және көркейту мекемесі Баймағанбет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Азон 93 өндірістік кооперативі мен Гордорстрой мекемесі жұмылдырылған. Инертті материалдар арнайы техникалардың көмегімен және қолмен себілуде. Қаладағы коммуналдық қызмет өкілдері мен мердігер ұйымдардың қызметкерлері түнгі сағат 3-тен бастап жұмысқа кірісті. Құм шашатын және жол тазалайтын 40 бірлік техника мен 100-ден астам адам жұмылдырылды. Себу жұмыстары қаланың орталық және қосалқы көшелерінде және мүмкіндігінше жаяу жүргіншілер жолында жүргізіліп жатыр. Қала мектептерінде екінші ауысымда оқитын 1 мен 11 сынып оқушылары үшін сабақ тоқтатылды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма мамандары алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Қала ішіндегі және қала сыртындағы жолдар көктайғақ болғандықтан көлік жүргізушілер мен қала тұрғындарына қаладан шықпауды ескертеміз. Бүгін барлық бағыттағы жолдар жабық. Синоптиктердің болжамы бойынша аптаның соңына дейін жылы ауа райы сақталып, жауын-шашын болуы ықтимал. Келесі аптаның ортасынан бастап күн суытады деп күтілуде. Сондықтан құтқарушылар тұрғындарды жолда барынша абай болуға шақырады. Бердібек Үленов, Виктория Данковцева, Жігер Смағұлов, Семей жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.